Армысыздар эфирде бірінші қарағанда телеарнасына ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Аймағымыздағы жоғарғы оқу орындарында электронды сандық қолтаңбаны қолдануды үйрету жұмыстары жүргізілуде. Университеттерде арнайы кабинеттер дайындалған. Қарағанды облысы көктемгі су тасқынының алдын алуға дайындық шараларын жалғастырып жатыр. Жыл сайын қауіпті деп саналатын аймақтардағы жағдаймен танысып қайтқан төтеншеліктер алғаш рет ауыл әкімдері үшін оқу әдістемелік жиынын өткізді. Қарағанды облысының дәрігерлері бүйректегі және несебағар жолдағы тастарды жабық түрдегі ота жасау арқылы жоюды мүмкіндігіне ие болды. Өткен жылы облыстық клиникалық аурухана лазермен емдейтін заманауи жабдықты сатып алған болатын. Аймағымыздағы жоғарғы оқу орындарында электронды сандық қолтаңбаны қолдануды үйрету жұмыстары жүргізілуде. Университеттерде арнайы кабинеттер дайындалған. Онда халыққа қызмет көрсету орталығының мамандары студенттер мен оқытушыларға электронды қолтаңбамен жұмыс істеу тәсілдерін көрсетеді. Бұл жұмыстар мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттігі Қарағанды облыстық филиалының бастамасымен атқарылуда. Қарағанды экономикалық университетінде күнделікті халыққа қызмет көрсету орталығының 4-5 маманы қызмет жасайды. Олар арнайы орында студенттер мен оқытушыларға электронды сандық қолтаңбаны қалай қолдануды көрсетеді. Аталмыш оқу орнында 1800-ден астам студент, 500 оқытушы бар. Бүгінде 800-ден артық студент 40-тай мұғалім электронды қолтаңбаны алған. Бұл азаматтар жаңа жүйенің жетістігін тиімді қолданып келеді. 2015-2020 жылдарға арналған антикоррупциялық мемлекеттік бағдарламаның жүзеге асыру үшін біздің университетте халыққа қызмет көрсету қызметкерлері жұмыс атқарады. Қандай студент болмасын, бұл жүйе арқылы мемлекеттік қызметті тиімді әрі тез қолданылады. Ал Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде 570 педагог, 1800-ден астам студент электронды цифрлық қолтаңба алды. Олар бүгінде осы электронды үлгіні пайдалануда. Наурыз айында шамамен 2000 студент пен 500-ден мұғалімге семинар жұмыстары жүргізіледі. Оқу жылының соңына дейін университет ұжымы жаппай жаңа цифрлық жобаны қолданады деп жоспарлануда. Бұл жүйе студенттерге не береді? Онда деканатқа да жүгірмей, қажетті тұрғылықты жердің анықтамасын жатақхананың өзінде ала салуға болады. Электронды қолтаңба арқылы барлық мемлекеттік құжатты үйде отырып компьютерден шығара саламыз. Бұл бәріміздің алтын уақытымызды үнемдейді. Өткен жылы 1998-ның 8-інде облысы халыққа қызмет көрсету орталығы мен университет басшылары электронды сандық қолтаңбаны қолдануда бірлесіп жұмыс атқаруға меморандумға қол қойған. Бұл жоба мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі Қарағанды облыстық департаментінің бастамасымен жүзеге асты. Бүкіл шаруаның бәрі қазір мына сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл әрекеттері болмау саласында осы электронды форматта бүкіл мемлекеттік қызметкер алу туралы жұмыстар атқарылуда. Осының бәрі электронды форматта алынатын болса, жаңағы күнделікті сыбайлас жемқорлық қасиеттерін жоюға бүкіл мүмкіншіліктер бар. Электронды үкімет порталы сыбайлас жемқорлықты азайту мақсатында жүргізілуде. Сонымен қатар көпшілік электронды қолтаңбаны алғанмен оны пайдалану жүйесін білмейді. Бұл жұмыстар осындай олқылықтардың алдын алмақ. Жаңабек Нар, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысы көктемгі су тасқынының алдын алуға дайындық шараларын жалғастырып жатыр. Жыл сайын қауіпті деп саналатын аймақтардағы жағдаймен танысып қайтқан төтеншеліктер алғаш рет ауыл әкімдері үшін оқу әдістемелік жиынын өткізді. Екі күнге жалғасқан шараға 21 елді мекеннің басшысы қатысты. Оларға табиғат тосын мінез көрсеткен жағдайда қолданылатын амалдар жайында анықтамалық бейнероликтер көрсетіліп, жаңа ұсыныстар мен сақтық шараларын ұйымдастыру жоспары талқыланды. Көктем кезеңі арқа жұрты үшін ауыр өтеді. Мәселен, өткен жылдары облысымызда бірнеше ауыл халқының малы суға кетіп, тіпті адам өлімі де тіркелген болатын. Сол жағдайлардан сабақ алса керек, биыл тиісті органдар дайындық шараларына ертерек кірісті. Кезек-кезегімен әкімдерді оқытуды мақсат еткен департаменттің жоспарына сәйкес, осы айда оқу әдістемелік жиынына 73 ауыл басшысы қатысады деп отыр. Олар 2 күн бойы теориялық және практикалық жұмыстарды орындайды. Біз Садовый және Чекалов селолық округтарына салынған бекеттер және де қолмен салынған габиондарды көрсеттік. Және де осы төтенше жағдайлар департаментінің іргесінде оқысылерге дәріс оқылды. Және де бүгін аяқталу себебімен
Екінші күні біз облыстық дағдарыс орталығында қатысып, дағдарыс орталығының жұмысын көрсетіп, таныстырып өттік. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті басшысының орынбасары Мұрат Қатпанов ауыл әкімдеріне апаттың алдын алу шараларын наурыз айына дейін толық аяқтап, кез келген төтенше жағдайға дайын болуды тапсырды. Бүгінде су тасу қаупі бар аймақтар белгіленіп, мұз жару жұмыстары басталып та кетті. Бір өкініштісі, ауылдық өңірлерде арнайы мамандандырылған құтқарушы бригадалар жоқтың қасы. Ауыл аймақ әкімдері құтқару жасақтары еріктілердің ғана құралатынын айтады. Алдымызда келе жатқан көктемде су тасқыны біз дайындықты бүгіннен бастап жатырмыз. Мысалы, суағарларды тазалау, аулалардың қарларын шығару, ауылға жақын жердегі мысалы өзендердің арналарын қардан тазарту, жолдардың су өткізгіштерін тазартып қою, соның көмегімен мынау су тасқынын алдын алу техникаларды дайындау, адамдарды жасақтап оларға бүгінгі семинардың қорытындысы бойынша барып оларды бізде семинар өткіземіз. Департамент қызметкерлері осы бастан көктем мезгіліне дайындық шараларына ауыл тұрғындарында жұмылдыруға кеңес берді. Осындай бірігіп жасар жұмыстар алдағы уақытта да жалғасын табады дейді ұйымдастырушылар. Ерік Нарын, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының дәрігерлері бүйректегі және несебағар жолындағы тастарды жабық түрдегі ота жасау арқылы жоюдың мүмкіндігіне ие болды. Өткен жылы облыстық клиникалық аурухана лазермен емдейтін заманауи жабдықты сатып алған болатын. Және бұл құрал аймағымызда әзірге біреу ғана. Себебі медициналық кешеннің құны 300 миллион теңгеге жоқ. Қымбат құралды ақ халаттылар қалай қолданып жатқандығын арнамыздың тілшісі бақылап қайтты. Бүйректегі және несебағар жолындағы тастарды жабық түрде жоюға мүмкіндік берген құралмен дәрігерлер осы күнге дейін 500-ден астам ота жасап үлгерген. Лазерлі литотриптердің көмегімен енді емдеу шарасына бар жоғы 40 минуттай ғана уақыт жұмсалады. Қашықтық байланыс және байланыс литотриптермен науқастың жыныстық мүшесі арқылы қуықтағы бүйректегі 2 сантиметрге жетпейтін тастарды жоюға болады. Дәрігерлердің сөзінше бұл жаңа технология өте ыңғайлы және адам өміріне еш зияны жоқ. Сонымен қатар мамандар отадан соң науқастың бірден аяғына тұрып кететіндігін бұл емдеу тәсілінің артықшылығы деп санап отыр. Биыл біріншіден бізге арақашықтық толқынды литотриптер берілді. Енді сонымен біз адамға наркозсыз тасты ораламыз бүйректегі несебағар жолдарында қуықта. Нәтижелері өте жақсы. Науқастар операцияға өз аяғымен келіп, өз аяғымен тұрып жүре береді. Өте үлкен инвазия жасалынбайды. Жаңа кешеннің көмегімен ота жасатқандардың тарапынан бүгінгі таңға дейін бірде бір рет шағым түспеген. Керісінше науқастар рахмет айтып, аурудан айыққандарына риза болып кетеді дейді мамандар. Алтаев Айдарда лазерлі литотриптермен ота жасатқандардың қатарында. Ол осымен екінші мәрте лазермен ота жасатқан. Екі жылдың ішінде қос бүйрегіндегі тасталдыртқан емделуші жаңа құрылғының денсаулыққа мүлдем зиян жоқтығын айтады. Мені осы сейсенбі күні жедел жәрдеммен алып келді. Оң жағымда тас болған еді. Екен соны осы мені сәрсенбі күні ота жасалып, лазер арқылы бәрі алды. Бәрі жақсы. Рахмет осы емде орталығына. Өйткені осы мен екінші рет тасты алып тұр. Екінші бүйректен, оң жақ бүйректен. Бәрі жақсы. Рахметімді айтам. Бұған дейін мамандар айына 30-ға жуық ашық ота жасаса, жаңа құрылғы келгелі бұл көрсеткіш 300-ге дейін артқан көрінеді. Жалпы қашықтық байланыс және байланыс литотриптер лазеріне 300 миллионнан астам қаржы жұмсалған көрінеді. Айдар Дәуренұлы, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Міне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған.
Қарағанды облысында бүгінгі таңда 75 этномәдени бірлестік жұмыс істейді. Әр бірлестіктің атқаратын қызметін насихаттау мақсатында Абай атындағы Қарағанды облыстық балалар кітапханасы апта сайын этномәдени орталықтардың күнін ұйымдастыруда. Бүгін өзбек әдебиеті мен мәдениетінің күні өтті. Онда ала шапандағы ағайынның салт дәстүрі таныстырылып қана қоймай, тұрмыстық заттары мен бейне роликтер көрсетілді. Кітапханаға жиналған мектеп оқушылары алдымен достықтың көкжиегі атты кітап көрмесімен танысты. Онда өзбек тілінде жазылған ертегілер, лирая пыстық жырлар мен тарихи кітап журналдар қойылған. Сондай-ақ көрші елдің әдет ғұрыптары мен салт дәстүрі бейнеленген ролик назарға ұсынылды. Шараға қатысқан 7-ші сынып оқушысы Ерасыл Зекенов бүгінгі танымдық бағдарламадан көп нәрсені білгенін айтады. Маған осы жерде қатты ұнады. Мен көптеген өзбек халқы туралы жаңалықтар естідім, олардың мәдениет туралы білдім. Маған ұнағаны олардың ұлттық тағамдары, ұлттық ойындары және де тағы басқа. Осы жерде көп деген нәрселерді білдік және де қызықты болдым, қызықты бейне жазба көрдік. Ұйымдастырушылардың айтуынша, әртүрлі ұлт өкілдерінің өзара сыйластығы, толеранттылығы және диалоги негізіндегі қарым-қатынастың қажеттілігін жас ұрпақтың ұғынуына қалыптастыру мақсатында насихаттап отыр. Оқушылар білсін, бізде қандай қазақ елінде, біздің Қазақстан Республикасында қандай ұлт өкілдері тұрып жатыр екен, олардың мәдениеті қалай екен, салты қалай екен, дәстүрі қалай екен, ұлттық, мысалы, өзбек ұлтының қандай ұлттық тағамдары бар, қандай ұлттық киімдері бар, қандай ұлттық ыдыстары бар, соларды таныстыру мақсатында осылай ұйымдастырып жатырмыз. Кітапхана қолға алған этномәдени бірлестіктердің танымдық бағдарламасы 22 ақпанға дейін жалғасын таппақ. Ертен дәл осында татар башқұрт әдебиеті мен мәдениетінің күні өтеді. Әжірқы Сейсен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды спорт ақпараттарымен жалғастырамыз. Жоғарғы хоккей лигасы аясында Сарыарқа хоккей клубы Қорғандық Заурали командасымен кездесу өткізді. Ойын қорытындысы 1-2 жерлестеріміздің пайдасына шешілді. Кездесу алғашқы минуттардан-ақ тартысқа толы болды. Себебі ойын басталмай тұрып, Сарыарқа 97 ұпаймен 4-ші орында болса, Заурали 98 ұпаймен үздік үштікті қорытындылап тұрған еді. Сол себепті бұл 3-ші орын үшін талас болды. Қарсылас команда да сайысқа өте күшті дайындықпен келген. Алғашқы кезеңде жерлестеріміз үнемі шабуылда болғанымен, шайбаны қақпаға енгізудің ретін таппады. Екінші кезеңде қос команда да шабуылды үдете түсті. Ойынның 24-ші минутында алаң иелері қарағандылықтардың қақпасына шайба салып, есеп ашты. Сарыарқа ойыншылары да көп ұзатпай ойын есебін теңестірді. Жерлесіміз Исак Валицкий Заурали қақпасына шайбаны енгізіп, есе қайтарды. Екінші кезеңнен командалар 1-1 есебімен үзіліске шықты. Соңғы кезеңде хоккейшілер шабуылдамай, өте сақтықпен ойнады. Ойынның аяқталуына 2,5 минут қалғанда Олег Ломако шайбаны қарсыластар қақпасына енгізіп үлгерді. Сонымен 1-2 жеңіс жерлестеріміздің пайдасына шешілді. Бізге шабуылдағанда 5 мүмкіндіктің бір голын ғана өткізіп алдық. Одан кейін біздің жігіттер шайбаны алып, жерлеске кірісті. Біз қақпаның түбіне дейін барып, гол салдық. Сәтті ойын болды. Барлық жанкүйерлерді чемпионат кестесінің 4-ші орнына тұрақтағанымыз үшін құттықтаймын. Енді ең қызықты плей-оффқа дайындаламыз. Чемпионаттың шешуші ойынын Сарыарқа клубы 19-ші ақпанда бүгін ойнайды. Бұл жолы қарағандылықтар Тюмендік Рубин командасымен кездеседі. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал 23 ақпан күні сағат 15:00-де кеншілердің мәдениет сарайында аймақ басшысы Ерлан Қошановтың облыс тұрғындары алдында есеп беру кездесу өтеді. Барлық сұрақтармен, өтініштермен, ұсыныстармен және ескертулермен экранда көрсетілген байланыс құралдары арқылы жүгіне аласыздар. Атап айтқанда, ағымдағы жылдың 12-сі мен 23-ші ақпан аралығында жедел желі телефоны жұмыс істейді. Ал 19-сы мен 22-ші ақпан аралығында Нүркен Әбдіров атындағы спорт комбинатында облыстық басқармалар өкілдерінің қатысуымен ашық есіктер күні өткізіледі. Сондай-ақ, қалалар мен аудандарда өтініштер жинау үшін жәшіктер орнатылған. Қарағанды облысы әкімдігінің сайтында аймақ басшысының виртуалды қабылдау бөлмесі тұрақты негізде жұмыс істейді. 23-ші ақпанда облыс әкімінің есеп беру кездесуі облыстық телеарналарда, интернет ресурстарда, Қарағанды облысы әкімдігінің сайтында және әлеуметтік желілерде тікелей эфирден көрсетіледі.
Ардақтағайын апта басы дүйсенбі күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтында табасыздар. Мен өзіңізбен қоштасамын. Амандықта жүріңіз.